Украинада Еуропа таңдау атты жаңа коалициялық партия билікке келді. Оған Батьковщина, Удар, Бостандық, экономикалық даму топтары мен Еуропалық егеменді Украина атты партиялар енген. Батьковщина фракциясының лидері Арсений Яценюк премьер-министр болып тағайындалды. Оның кандидатурасын Жоғарғы Раданың 371 депутаты қолдап дауыс берген. Жаңадан жасақталған үкімет алғашқы отырысын өткізді. Онда Украина алдында тұрған басты міндеттер Еуропалық одаққа мүше болу және елдің аумақтық тұтастығын сақтау екендігі айтылды. Қазір елдің оңтүстігіндегі Қырым түбегінде жағдай тұрақсыз. Автономды республикада сепаратистік көңілгей жайлаған. Жергілікті парламент үкіметті таратып, автономия өкілеттігін кеңейту мәселесіне қатысты референдум өткізбек.